Әдемі, ту жаның бірет осындай пакеттерді көрген. Осындай пакеттер, дорбалар әрбір үйде болатын секілді мен ойымша. Иә, енді бүкіл әлемдік жаппай сатылым күні. Бүгін қандай дүкен, ойын сауда орталықтары, қызметтік орталықтарға бармасаңыз да, салондар тіпті 10%-дан 70%-ға дейін жеңілдіктер жасайды. Иә, жеңілдік десе, әсіресе көбінесе қыз келіншектердің жүгіріп баратыны бар ғой бізде. Ол енді сіз. Алдымызға жан салмаймыз ғой. Ол сіз. Енді осынша алған тауарлардың бәрі негізі керек заттар ба? Әлде бір көз қызық кете ме осындайда? Жеңілдікті көрген кезде. Қалай айтсам болады, жалпы қыз біз үшін әдемі заттар ешқашан артық етпейді. Енді ала беру керек дейсіздер ғой, иә. Алайда керемет мерекелер келе жатыр алдағы уақытта, иә. Концерт, мерекелік кештерге арналған көйлектер, оған жаңағы қажет әшекей бар. Барлығын алып алуға болатын сияқты. Бірақ жеңілдіктер науқанының да өз артықшылықтары мен кемшіліктері де бар, қыздар. Осыны біліп жүріңіздер бастысы. Қандай кемшілік болуы мүмкін? Оны дәл қазір әріптесіміз сюжетте айтады. Көрейік. Сауда орындары мен дүкендердегі үлкен әріптермен жазылған жарнамадан көз сүрінеді. Иә, әр жылы қарашаның соңғы аптасында әлемнің барлық елінде жаппай сатылым басталады. Елордалық Гүлден Қадырманова жыл сайын қайталанатын осы бір күнді асыға күтеді. Тіпті күні бұрын ерінбей сауда орындарын аралап, бағаларды саралауды әдетке айналдырған. Тиімді шопинг үшін қаражатын да алдын ала жинақтап қояды екен. Бірнеше күннен бері осы дүкендерді аралап қарап жүрмін. Жалпы осы жаппай сатылымды отбасымызбен күтіп, осы жаппай сатылым күні өзімізге қажетті киімдерді жеңілдікпен аламыз. Қымбат бағаға бір зат алғаннан, сол бағаға бірнеше зат алған тиімді деп ойлаймын. Осындай науқанның отаны Америка мен кәрі құрлықтағы сияқты. Абыр-сабыр болмаса да бұл күндері сауда орындарына келуші халықтың қарасы біздің елде де анағұрлым көп болады екен. Саудагерлерде тауардың нарқын түсіре отырып пайдаға кенелетін көрінеді. Бұл күндері сауда орталықтарына келушілердің саны 40%-ға дейін көбейеді. Тиісінше сауда саттық көлемі де сонша процентке дейін өседі. Қазір халық осы бір оңтайлы сәтті пайдаланып, тиімді сауда жасауға машықтанды деп ойлаймын. Дегенмен, қазақстандықтардың жаппай сатылым күніне көз қарасы әрқилы екен. Пигоди халықаралық жеңілдік сервисінің жүргізген сауалнамасы нәтижесін айтатын болсақ, ел тұрғындарының 31%-ы бұл жай ғана маркетингтік айла деп есептейді. 21%-ы өткен маусымнан қалған қалдық тауарларға ғана үлкен жеңілдіктер болатынын айтыпты. Ал халықтың 24%-ы атақты Black Friday мен басқа науқандардың арасында айтарлықтай айырмашылық жоқ екенін алға тартқан. Қазір халықтың көзі ашық, сауатты, оларды алдап соғу оңай емес. Сондықтан дүкендер мен саудагерлер ондай айла тәсілдерге бармайды деп ойлаймын. Әрі кез келген сатушы мен бренд өзінің абыройымен беделі үшін жұмыс істеуге тырысады. Бірақ әрине барлық тауарларды бірдей 50-80% жеңілдікпен сату мүмкін емес қой. Есіңізде сақтаңыз, егер жаппай сатылымнан барынша пайда көргіңіз келсе, алдын ала қажетті тауарлардың тізімін жасап алыңыз. Бұл сіздің уақытыңыз бен қаражатыңызды үнемдеп, қажетсіз дүние сатып алудан сақтайды. Сондай-ақ дер кезінде шешім қабылдау да маңызды. Өйткені сұранысқа ие тауар тез өтіп кетеді дейді мамандар. Ендеше саудаңыз сәтті болсын.